Ya Arman, түсші былай. Ха? Мен жатайын. Бөлмен жоқ болса осы ғой. Аке, менен көрі айдыннан қаттыра жақсы көретін сияқтысыздар. Не әңгіме ол, а? Нешеге келдің? Мен көріп тұрсыз ғой, айдыннан жеке бөлмесі бар, менің бөлмем жоқ. Шеттетудің нағыз белгісі ғой, өзімді кеңес үкіметі кезінде қазақ зиялысы сезіну үшін. Ой, басымды қатырмашы. Сабақтарыңа барсаңдаршы, кешігесіңді. Бүгін демалыс қой. Ой, әйтеуір демалысы дайын тұрады екен сендерде. Сылтауың бітпейді. Мен болсам демалысқа қарамай ақ оқи беретін. Қалған күндер демалатын емес десеңізші. Аке, әзілсіз, бірақ айдың күнде жеке бөлме керек маған. Ол енді екеуінің бөлмелерің ғой негізі. Бірақ айдана қыз бала болғасын, оның құқығы мол кішкене. Мұнда екеумізге арналған болса кезек-кезек тұрақ тұрмын да. Мен араластырмаңдаршы, өздерің шешіңдерші. О, болды онда. Айдана! Е, әңгіме бар, бері кел. Бұл оларға мақсатын айқындауға көмек береді. Туған жер тербеп, ауылда өстік. Қанатты сермеп, қалаға көштік. Гүл-гүл жайнаған, қала тамаша. Мұнда қайнаған. Өмір жаңаша, ауадай аңсаған, қалаға кеттік біз. Талайлар тамсанған, арманға жеттік біз. Бізді енді іздеген, қаладан сұраңыз. Өйткені біздеген, қалада тұрамыз. Ана Арман бар жақтайға келіп жатқан. Солай шығар. Айдына, әкем айтады, сен бөлмеңде енді кезек-кезек тұрамыз. Сонда мен қайда жатам? Анау теледидар тұрған бөлмеде жатасың. Мен ол жаққа жатпаймын, өзің жат. Арман, бар естіш. Айдына, қызым, сен енді осы үйдің үлкенісің ғой. Анда-санда бір алдап қойсаңшы, иә-иә деп. Бір-біріңе жандарың ашымаса, кім сендерге жан ашиды? Айналдырған екеусіңдер, бір-бірлеріңе дауласа берсеңдер, нелерің қалады? Не апа, білем ғой. Роза апай, қалайсыз? Арман, қалай жағдай? Жақсы, өзіңіз қалайсыз. Жақсы, апаң үйде ме? Е, үйде. Апа, сізге келді тұр. Әй, не болды сон жайғайлап, кім келген? Күләнді нен қой? О, Роза ма! Қалайсыз? Күләнді. Саламатсыз ба? Ой, Айдан, қалайсың қызым? Жақсы. Жақсы ма бәрі? Кіргіз, жоға шығын. Кіргіз. Арман, әкең айт. Роза апай келді де. Арман? Жүріңіз, жүріңіз. О, Роза апай. Қалыңыз қалай? Сағатбек, рахмет. Бәрі жақсы. Сендерді көріп бір марқайып қалдым. Сағындырмай келіп тұрсаң шы, Роза апай. Шынымды айтсам, сендер сияқты ақ жүрек жақсы адамдарды кездестіру өте қиын. Неге? Ауылда өскендердің бәрі біз сияқты. Ол қаладағылар ғой, әркім өз шаруасымен жүреді, көп бір-бірімен араласпайды. Дұрыс айтасың. Негізі қалалықтар сондай болып бара жатыр. Ал, өзіңізде не жаңалық? Енді айтарлықтай жаңалық жоқ. Бірақ сендер кеткелі беріп, ана пәтерінің берекесі кетті. Бір жөнді адам таппай ақ қойдым. Бір айға көшіп келетті, арттарын жинамай көшіп кетеді. Шіркін ай, сендер тұрған кезде бәрі жақсы еді. Бір уайым болмайды, бәрі жайлы болады. Оны сіне қатып бауырмасып кеткен ғой сендерге. Жи-жи келетіп, шай ішіп тұрушы едік қой. Иә. Балдары қалай, сабақтары қалай? Балар жақсы бәрі. Енді қашан біздің қолымыз жылы шуға салады деп күтіп отырмыз. Иә. Айтпа, бәрімізде сол. Бір бала деп жүрміз ғой енді. Мен ішімдегі сырымды
сендерден басқа ешкімге ашылып айта алмаймын. Сендермен ақылдасатын бір әңгіме бар еді. Сол үшін келдім. Айтыңыз, қысылмаңыз. Иә. Енді өздерің білесіңдер ғой. Мен көп жыл бір өзім ұлымды өсіріп келе жатырмын. Істі де, жұмысты да өзім істеп жүрмін. Мына жалғыздық өте қиын екен. Ол енді жалғыздық Құдайға ғана жарасады деген сөз бар. Иә. Шынымды айтсам, мен бір өте жақсы адамды кездестірген сияқтымын. Охо! Міне жаңалық. Иә. А? Е, Айдана? Сен соның әкем сөзіне қарсы шығып тұрсың ба не? Арман, мазамды алмаш. Мен сабақ оқуым керек. Басқа бөлмеге барш, бар. Е, сабағыңды оқығанша енеңе барып шай құймайсың ба? Ей, жапша аузыңды. Е, біліп ал, мына бөлме жартылай менікі болады. Сондықтан мен ешқайда кетпеймін, осы жерде жатамын, түсіндің ба? Жарайды. Ана жаққа барып жатшы. Е, сен мен жерде жататын тәпішке деп тұрсың ба? Дұрыстап сөйле. Дұрыстап сөйле. Енді онымен сөйлесіп жүргеніме 1-2 ай болды. Оо, жақсы. Енді туысқандарыма айтсам, әңгіме болып кете ма деп қорқамын. Сондықтан сендерге келіп, сырымды айтып, бір ақылдасайын деп келдім шынымды айтсам. Дұрыс болған, дұрыс болған. Ой, Роза апай, сіз әлі жассыз. Иә. Әдемісіз. Сағатбек Күләнда, сендерге бір бұйымтайым болып тұр. Айтыңыз, иә, айтыңыз. Енді сендер көпті көрген, кісі танитын адамдарсыңдар. Сондықтан оны мен сендерді танысырсам қалай қарайсыңдар? Ой, болады, болады, әрине, танысайық, көрейік, иә. Онда мен бүгін кешке жақын оны осында қонаққа ертіп келейін. Қарсы болсың ба? Ойбай, Роза апай, алып келіңіз, иә, келіңіздер. Біздің есігіміз ашық қой сіздерге әрине. Иә, келіңіздер, иә. Рахмет, рахмет. Күләнда, болмаса бір азым етті өзім алып келейін. Қойыңыз, Роза апай, оныңыз не? Ештеңе де әкелмеңіз. Үлкен рахмет. Жандарым сол. Сендер енді оны кешке жақын дұрыстап қарап алыңдар. Жарай ма? Ал, онда мен жүрейін. Жарай ма? Ол төменде күтіп тұр. Жақсы. Жақсы. Кешке дейін. Ал, жүріңіз. Ана Роза пайда қызық. Қападан түсті көріп. Біреуді ұнатып қалдың деген емес сонда. Енді ол кісінде түсінуге болады ғой. Негізі мына жалғыздық деген адамды қажытады. Бір жағынан ода тұрған ешнәрсе жоқ сияқты. Енді ертең мен өліп қалсам, сен де қажыдым дейсің ба сонда? Не айтып отырсың? Іріген аузынан шіріген сөз шығады деп. Жыныма тимеші. Әй, мына балалар саңырау болып қалған ба? Есік неге ашпайды? Жеңеше, қалыңыз қалай? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы, шүкір, аман есен. Ағам қайда? Ағаң үйде? Кір. Оо, аға, ассалаумалейкум. Қалыңыз қалай? Алейкум салам. Қалымыз қалай болса солай. Немене мәсің ғой? Тоқал алайын деп жатсың ғой? Жоқ, қайдағы тоқал? Ана, Аслан Арланстың боксына 2 билет алған ғой. Соған сізді боксқа шақырайын деп келгем. Барасыз ба? Оо, бокс па? Жақсы ғой. Иә. Барамыз, қашан болады? Кешке қарай. Оны сен көлікті жақсылап жудырып қой. Не? Сәке, сен бір нәрсені ұмытып тұрған жоқсың ба? Иә, не?
құжаттары кіре берсе шурмада тұр ғой. Иә, иә. Мен оны айтып жатқан жоқпын. Кешкенің Роза апайлар келеді ғой. Ой, бұл Роза апайлар келеді күн кешке. Енді қарайсыз екен. Оғышқа да барым деп тұр. Енді Сәке, өзің үйде болуың керек. Еркекпен еркекше сөйлесуің керек қой. Болмайды ғой. Мен түсініп тұрған жоқпын. Кімдер жайлы айтып тұрсыздар? Роза апайды айтып жатырмыз. Ана бұрынғы пәтердің иесі ше? Ей, Дамирдің апасы. Ей, ана, иә, Құдағи Исмақ па? Иә. Не дейді? Сол кісі бір адаммен танысқан екен, кешке бізге қонаққа келеді. Онда өгей құдаларыңыз құтты болсын. Өгейдесі ма, не айтып тұр ма? Қалжыңдап отыр ма? Кешіріңіз. Кешіреміз бе? Енді, жарайды енді қалжыңдағаны ғой. Сонымен не болды аға? Барасыз ба боксқа? Барамайын. Бармайсыз ба? Айдана, сен ақыры әкем айтқан тыңдайтын қыз болсаң, екеуміз бөлмеде бірге тұрамыз. Бөлмеде елу-елу, жерде елу-елу болады. Енді сен мен әпкем болғаннан кейін 5% былайық тегін бересің. Түсіндің ба? Мен 5% не істеймін? Енді білесің ғой, мен төсекте аунап қунап жатамын ғой. Сондықтан 10% менікі, сонда менде 55%, сенде 45%. Жарайды, 5%-ді тегін беремін дедім ғой, келісейік те. Той, Арман, не дейсің? Не деп кеттің өзі? Түк түсінген жоқ. Одан да былай істейік. Сен барып қайтадан басынан бастап кірде, маған түсіндірші, әйтпесе түк түсінбедім. Ақылың бар ғой, иә? Онда жақсылап түсіндірем, сен түсініп ал, жарай ма? Иә, керек. Ей, сен қазір мен кеткенде есік жауып қой, мені алдап қоймақсың ғой, біліп тұр ма алдап тұрғаныңды? Арман, мен сені қашан алдадым? 18 жыл болды алдап жүргенімді мен. Алдап тұрған жоқпын, Арман. Ақылың бар ғой. Ө, Мырзақандтар. Ө, қалайсыз? Қалайсыңдар, қалай? Саламатсыз ба? Қайдан жүрсің? Ей, әкеңді боксқа алып барайын ба десем, бармаймын дейді. Ей, жүрсеш Арман, бар бокс көріп кетейік. Бокс теледидардан көруге болады, онда билеттің ақшасын бересіңші. Онда мен барайыншы. Боксқа ма? Иә, мен жақсы көрем боксты. Бір-екі әдісін үйреніп алып, ұнатып шыққан жан шығармасам. Міне, көрдің ба? Нағыз Сағатбектің қызы. Әкесіне тартқан, әкесінің орнын басады. Мынаны қой ол. Онда менде барам боксқа. Қал. Қайтып барасың, екі ақ билет қой. Жаңа айтқан кезде өзі ғой, бармаймын деген, енді отыр үйде. Онда бара беріңіздер. Айдан мына бөлменің бәрі менікі ғой. Бәрін аш, мен келгенше. Ей, менікі болады. Киініп алғаны нес? Не? Немене костюм шалбар кидің? Енді қонақтар келіп жатқан жоқ па? Қонақ келгенде үйдің іші ыстық қой, қазір сұқтап өлесің ғой терлеп. Немене бүйректен сирақ шығарып тұрасың сен осы? Костюммен жүрем ба, үйдің ішінде жүрем, өз үйімде, неме өзім білем. Ой, қош. О, қош келдіңіздер. Сау-сау. Қош келдіңіз. Қош. Қош көрдік. Сәлеметсіз. Мамамыз. Таныс қойыңыздар. Бақберген. Өте қуаныштымыз. Сағатбек. Бақберген. Келіншегім Күләнда. Мынау кіші ұлымыз Арман. Арман. Бақберген. Қысқартып айтқанда бәке болып тұр ғой. Дұрыс айтасың, дәл солай. Босағада тұра береміз бе? Жүріңіз. Иә, иә. Кірейік. Бәке, жүріңіз. Оңға қарай. Өзіңіз кәсіпкер екенсіз. Енді мына Роза апайымыз екеуіңіз қалай таныстыңыздар? Айта отырыңыз. Арман, сен ана жаққа бара ғой. Ту, апа, отыра беріңізші. Арман. Мә, ала ғой, Арман. Күләнда бола ма? Ой, күнде жеп жүр ғой. Жарайды, ала ғой. Бәке. Қалай таңсыздар енді, әңгімеңізді айта отырыңыз, иә. Ол бұлай болды.
күн ала бұлтты. Өзім көңілсіз көшеде жаяу кетіп бара жатқан. Бір кезде сол жағымдағы мейрамхананың терезесіне қарасам, ай десе аузы бар, күн десе көзі бар. Өзі сөп сүйкімді бір келіншек маған қарап отыр. Бәке, қойыңызшы. Сол кездегі ойлап келе жатқан шаруаларымның бәрі құшты келіп жоқ болып кетті. Розашымның сұлуына қарап тұра бердім, тұра бердім, тұра бердім. Дәл сол кезде бұлттардың арасынан күн сәулесі шығып, розашымның сұлу келбетіне түсе қалмасы бар ма? Розашым одан сайын құлпыра берді, құлпыра берді, құлпыра берді. Роза апайымыз оны байқамайды дейсіз ғой. Байқаған жоқ. Дәл сол кезде мен бірден сездім. Менің тағдырым, менің жан-жарым Роза екен бірден сездім. Жақын жерден гүл алып келдім де, мейрамханаға кіріп, Розаның қолына ұсындым. Сөйтіп, танысып кеттік. Әкелші мұндайды. Жібегім, баяным. Ох, не деген керемет таныстық. А сіздер қалай таныстыңыздар? Айтып отырыңыздар, біле жүрейін. Біз енді Құран екеміз ғой, бір ауылданбыз ғой. Таңертең кешке жақын малдың алдынан бірге шығатынбыз, жүретін шаң-шаң болып. Сонда да екеулеріңіз өте керемет жарасасыздар. Рахмет. Онда мен барып шай дайындай берейін. Сіздер отыра беріңіздер. Тамақ. Иә, тамақ алсаңыздар. Апа, ол? Ана кісі кім? Қайтесің, бар оданда сабағыңды қара. Жарайды, әкемнен сұрап алам. Күләнді, сағыны көмектесейін. Ой, Роза апай, отыра бермедіңіз бе, мен өзім ақтайын дайын бәрін. Жарай, жарай, көмектесейін. Оның үстіне ана екі азамат өздері дұрыстап отырып сөйлесін. Әкел, жаңғақ шағай. Бәке, сонда қай салада немен айналысасыздар? Менің өзім жеке компаниям бар. Шетелден тауар тасимыз. Онда мықты екен. Енді айып болмасаң, енді жас емессіздер. Роза апай екеуіңіз алдыға қойған қандай жоспарларыңыз бар дегенім ғой. Шынын айтсам, мен Роза үшін бәріне дайынмын. Енді алдағы жоспарда отбасын құру бар. Оны Розаның өзіне де айтып қойған. Е, мұныңыз дұрыс екен. Міне, шайда келді. О, қанеке ыстық шайдан. Рахмет. Құдай бұйыртса, күзге қарай, жақындарымыз жинап, кішігірім той жасасақ па деп отырмыз. Түу, мына қызық жеріне келгенде. Арман, есікті ашшы. Жалғастыра беріңіз. Енді дүркіретіп той жасайтын жас емеспіз ғой. Одан да соның ақшасына барып, шетелге барып демалып келейік деп отырмыз. Дұрыс. Бәкендікі ақыл, а. Шынында да жас емес бұл кісілер. Үйлеріңіз әдемі екен. Қаншаға сатып алдыңыздар? Өздеріңіздікі ме? Не? Иә, өздерің үйлері. Алғандарына да көп болған жоқ, бір екі шай. Болды-ау. Енді бұйырғаны ғой. Құтты болсын, құтты болсын. Кім келген? Әкем сұрайды, бір кісі келіп тұр, таңым. Қызық екен. Екі кештің арасында кім екен?
кім болды екен? Танымадым, бір кісі, бірақ артында екі полиция қызметкері тұр. Сонымен шетелге қай жаққа барамыз деп шештіңіздер? Оны ойластырған жоқпыз. Мынау нешінші қабатта үйлеріңіз? Жетінші қабат. Қылтима қай жерде? Қылтима мына... Жаппай дейін. Сабышақтайшы, мұнақ сөз сізге айтып, түсіндір өт қазір. Түсіндір өт қазір. Жаппай, жыламаңыз енді. Жыламаңызшы. Жоқ. Сіздер қателесесіздер. Менің бақошым қылымскер емес. Апай, тұрыштауыңыз. Мен сізге қазір бәрін түсіндірем. Сіздің бұл жерде ешқандай кінәңіз жоқ. Оған қазір өзіңіздің көзіңіз жетеді. Бұл кісінің шын есімі Байахметов Ғайрифолла. Ол кәсіби Альфонс. Ол не пәле тағы? Телефон ұрлай ма сонда? Жоқ. Альфонс деген бай елдердің алдымен жүрегін ұрлайды. Одан кейін бар байлығын ұрлайтын адамдар. Бақберген! Мұна кісін айып тұрғаны рас па? Бірдеңке деп айтсайшы енді. Бұл кісіні ұстай алмай жүргенімізге жарты жылдан асты. Осы уақытың ішінде он шақты әйелдің басын айналдырып, алдап кеткен. Алып кетіңдер. Тоқтай тұрыңдар. Оңбаған, алаяқ! Сұның керек өзіне. Әй, тұрыншы отырсаңшы. Роза, бәрін мен сен жақсы көрем, мені көп, Роза! Жоғал! Жоғал, көзіңді көр! Роза апай. Ленді, не істейдің енді мен? Не болады? Не болушы еді, соттайды. Ал, мен кетейін. Кештеріңіздің шырқын бұзған үшін кешім сұрайым. Сау болыңызды. Нанау істейсеңізші. Отыр, нанау істейміз. Рахмет. Рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Ана балалар дым жеп кетпеді ау? Ана екі баланы айтам. Айдан ағайды, неге шай ішпейді? Ол жатып қалды ғой деймін. Жа бокстан шаршап келді. Ой, анам бір әртіс екен, я. Байқадың ба? Қалай-қалай сөйтіп тұрсың, адамның ішіне кіріп кеттің, а? Бәрінен бұрын ана Роза апайға қиын болды. Жүрегі ауыратын болды ол кісінің. Не болды? Тыныштық па? Түк түсініп отырған жоқ, басына айтып беріңіздер. Сен қайтайын деп едің, үлкендердің мәңгіз. Апа, не болды? Шайын ішіп болсаң, барсай ана жаққа. Өсек тыңдамай. Осы өсек десе жаным береді. Айдына? Айдына жаңа енең өкіріп жылады ғо. Айдына? Жаным, жаным, жалғыз ап келмейін. Болашақ қайнатан қандай адам болады кен. Соны ойласам, жүрегім ауырады. Қайтейін, қайтейін. Құлыным ғой. Сені ғана жаным, сүйдім бе кен. Жүрегімді саған қидым бекен. Көздеріме ешкім көрінбейді, көрінбейді жаным. Сенің ғана жүзің күлімдейді, еркелетіп мені күнімдейді. Саған ғана мәлім сырым мейлі, күлімдейді жаным. Сені ғана, сені ғана таңдадым тағдырыма.
уақыт екен, сүйіп өтем сені. Сағынғаны жаным асығамын, көрсем ғана көзбен басылам.